Қазір мен саған екі түрлі ниша көрсетемін, жай ғана көрсетіп қоймаймын, оны қалай дұрыс жасау керектігін толық түсіндіремін. Сондықтан бұл бейнеролик саған міндетті түрде пайдалы болады, соңына дейін қарап шық, бәрін қадам-қадаммен түсіндіремін. Мына каналға қараңыздар, Фелун. Қазірдің өзінде 93 мың подписчигі бар, 32 видеоролик салған екен, негізгі нишасы мысықтар. Бірақ жай ғана мысық емес, бұл канал мысықтардың психологиясы, олардың адамдарға беретін жасырын сигналдары түсіндіреді. Мысалы, видеолардың тақырыптарында қараңыздар. Бұл жақта мысық қалай кешірім сұрайды, сенің мысығын сені адам деп санамайды. Мысық жайдан жай ғана тістемейді, сен тістеген кезде бір 6 сигналы бар. Қандай екен, осы видеороликта сіздерге айтып береді. Популярный видеоролик крик, мына жақта ең бірінші видеоролик бізде 3,3 миллион қаралым жинаған екен 2 айдың ішінде, және бұл арнада монетизация бар, міне көріп тұрғандай, бұл аудитория США, американский ниша дейік. Қараңыздар, бастапқыда бұл жақта картинкаларды, яғни слайд-шоу жасайды. Арасында кейбір кадрларды видеоға ауыстырған. Бұл әр кадры 5 секундтан құралған. Бұл жақта бізге не жасау керек, чтобы осындай бізге видеоролик шығару үшін? Біріншіден, 11 Labs'қа кіреміз, мынандай сайт бар, яғни бұл жақта сіз озвучка жасайсыздар, ағылшынша. Озвучка жасағаннан кейін картинкалар жасау керек, картинкаларды біз аяқта Flow деген нейронка бар, осы жақта тегін түрде жасайсыздар, картинкалар тегін түрде беріледі. Ал егер видеороликқа ауыстыру үшін, бұл жақта видеороликті мен көрсетіп кетейін, видео деген таңдайсыздар, одан кейін 16:9 разрешение, бір рауын ғана, и бізге 10 кредит, бір видеоролик жасаған. Бір видеоролигім 8 секунд, ал бастапқыда сіздерге 150 кредит береді. Яғни мына Flow деген нейронкадан сіздер 15 видео жасай аласыздар. Және төмен жағында жүгіріп тұратын субтитр жүріп жатады. Осындай бейнероликті мен де жасадым, қазір сіздерге көрсетемін. Екі видеоролик жасап қойдым. Мен бұл жақта мысық туралы айтылса, мен конкуренттің примерно стилін, жалпы бастапқы қалай жасайды, сол жағын көшіріп алдым да. Но бұл жақта мен ит жайлы айттым. Ит жайлы көрсеттім. Мысалы, мына жақта ит неге сізді жалай береді, немесе аяқта ит неге прогулка жүрген кезде, ол жай ғана прогулка жүрмейді, онда бір өзінің сигналы бар деген сияқты. Мысалы, мынаны көрсетейін сіздерге. Most people think when a dog licks you, it just means affection. They think it's simple. Your dog loves you, so they lick you, and that's it. But what if I told you that's not always the real reason? Because depending on how your dog licks you, and more importantly, when they do it, they might actually be trying to tell you something. And if you're ignoring it, you might be missing signals they've been giving you for a long time. Most people think they understand their dog. They think a walk is just a walk. But what if I told you, every time your dog walks with you, they're actually doing something important? Мұны көргенде осындай жасау домкай жоқ, бір видеоролик жасағана маған жоқ дегенде 1-2 сағаттай кетті. Үшінші арнамыз музыкаға қатысты, именно музыка, яғни викинг, жауынгері, қазақша жауынгер мен музыка, екеуін қосындысынан бір видеоролик шығарып отыру. Сіздерге мен 2 арнаны тауып қойдым. Мысалы, бірінші арнамыз енді жаңадан бастап жатқан 18 видеоролик салған екен, соның арасында 305 подписчик, енді бұл жақта монетизация жоқ, бірақ түбінде қосады деген. Бұл авторында және менде де үміт бар. Мына жақта ең популярный видеоролик, мысалы, 6 күнде бұрын салған 6800 просмотр жинаған екен. Жақсы, әр қайсында просмотр бар, 100-200, бастапқы болғаннан кейін ақырындап енді бұл алгоритмға ілініп жатыр. Екінші арнамыз тура сол ниша, яғни бұл жақта монетизация бірақ уже бар, 122 видеоролик салған, 13 мың подписчигі бар екен. Мына бұл жақта тоже. Қазір видеосына кіріп көрсең, қалай жасалынатынын сіздерге айтып кетемін. Яғни видеороликтер жүріп атады, викингқа қатысты және музыка. Бұндай музыкалар сіз Suno арқылы без авторский жасаласыздар, немесе кез келген без авторский сайттар бар. Сол жақтан осындай музыкаларды жүктеп алсаңыздар болады. Именно викингта болмаса да басқа да стильдарды іздеп көріңіздер. Мүмкін американскіге қатысты ChatGPT-ден сұрап көріңіз, популярный басқа да стильдар бар шығар. Сол бір бағытты аласыздар да сол туралы видео жасайсыздар. Бұны қалай жасаймыз?
то же самое бізге и керек болады. Мысалы винкингқа қатысты кадрлар басында ойлап шығарасыздар, одан кейін оны видеоролик ретінде жасайсыздар. Енді мына 2 сағаттық сіздерге айтатын бастапқыда мына жігіт сияқты 4 минут или азар болса 10-20 минуттық видеороликтер жасаңыздар. Яғни 3-4 музыка, егер 12 минуттық видеоролик болса 3-4 музыка, ал егер 20 минут болса бір 5-6 музыка жасайсыздар, или 7 там. Енді мынандай қаралымдардың арқасында да сіздер 1000 подписчик және де 4 сағатқа тез жетесіздер. Сондықтан көрсеңіздер, міне мына жақта даже салған екен 40 минуттық видеоролик, бірде 2 подписчик алған. Енді сіздерге айта аламын, бұл жақта мүмкін уже 4 сағат жинап тастаған шығар. Бұл жақта подписчигі аз болғандар. Енді бұны добивать еткеннен кейін монетизация міндетті түрде қосатын болады. Суно деп айтып кеткен, яғни сіздер жаңадан өздеріңіз безавторский музыка жасайтын жер, мына осы сайт, бұл сайттың сілтемесі бар. Flow, Level Up, Suno деген сайттардың бәрін менің Telegram арнамнан таба аласыздар. Сондықтан достар, Telegram арнамына тіркеліп кетіңіздер. Ол жақтан осы YouTube'дан тыс нишаларды, бөлек нишаларды сол Telegram салып отырамыз. Сондықтан міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Пронттар бәрі сол жақта.